Жылдам хабарнама, жұлдызды жаңалық. Ассалаумағалейкум, арма қазақ! Егер сіз жұлдыздардың өміріне қызығатұғын болсаңыз, онда арнамыздағы подписаться және де бір ғана лайк түймелерін басып, видеороликтерімізді соңына дейін қараңыз. Ал онда біз бастадық. Танымал тележүргізуші Ләйлә Сұлтанқызы жасауын кредит алып өзі жинаған. Танымал жүргізуші, журналист Ләйлә Сұлтанқызы кредит алып, жасауын өзі жинағанын айтты. Бұл туралы ол «Таңшолпан» бағдарламасының мәлімдеді, деп хабарлайды magajan.kz тілшісі. Тележүргізушінің сөзінше, студент кезінен бастап кредит алыпты. «Студент кезімнен бастап кредит алдық. Ол кезде тауарлар алабыттандан үйде алатынбыз үйге. Мен солай өзімнің жасауымды жасағанмын. Кір жуатын машина, тоңазытқыш, бәрін кредитке алып, бір жыл көлемінде жаптым. Ол кезде жалақы кішкентай болатын, айына 15 мың теңге төлеймін. Соның өзі қиналатынмын», – деді ол. Бізді тамашалауды жалғастырыңыз және де ең соңғы жаңалықтарды алғашқылар қатарында біле аласыздар.